16 жасқа толған балаларға арналған. Кәсібетте нәсіп қыл, бұл бабадан қалған бағзы сөз. Әлеуметтің әлеуетін көксеген еліміздің басты ұстыны да жаппай кәсіпкерлікті дамыту. Бұл орайда шағын және орта бизнесті қолдау мен дамыту бағытындағы байқалы бастамалар қолға алынып, серпінді жобалар жүзеге асырылуда. Армысыздар, тікелей эфирде өмірдің өзі және мен толқын қабылша. Қадірлі көрермен, бізбен тікелей эфирде хабарласып, өз пікірлеріңізді білдіруге, сауалдарыңызды жолдауға мүмкіндіктеріңіз бар. Сіздер қоңырау шалыңыздар, біздің хабармен етене болғайсыздар, қоңырауларыңызды күтеміз. Бүгінгі баршаңызға студия төріне қош келдіңіздер дейміз. Аймағымызда 3 жыл қатарынан жаппай кәсіпкерлікті дамыту жылы болып белгіленді. Биыл мінекей 2-ші жылы жүзеге асырылып жатыр. Ендеше сөзіміздің басын осы аймақтағы кәсіпкер динамикасының даму деңгейі қандай деген сауалға жауаптан бастасақ. Рахмет сұрағыңызға. Жалпы оң динамика байқалуда. Мысалы үшін 2017 мен 2018 жылдың біз даму қорының атқарған қызметі жайында айтатын болсақ, бізде кәсіпкерліктің белсенділігі арттырылуда. Консультация болсын, жаңағыдай несие жайында сұрақтар болсын, құжаттарды жинап, сүйемелдеп жобаларды қаржыландыру бойынша белсенділігі арттыру. Нұрлан Мырза, сіздің алып қосарыңыз бүгінгі таңдағы кәсіпкерліктің қарқыны? Бүгінгі таңда біз енді жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағытында біз мемлекет бағдарламаларының арқасында бүгінгі күнде 2018 жылдың басынан бері 51 мың кәсіпкерлік субъектісі тіркелген. Өткен жылмен қарқынмен салыстырғанда 4% ұлғайып отыр. Және сол тіркелген кәсіпкерлеріміздің ішінде жұмыс жасап тұрғандары бізде 44 мың білікті құрап отыр. Жалпы сіздер әр жылдары енді мониторинг жасап салыстырып бағамдап отырасыздар ғой. Жалпы осы кәсіпкерлікке бет бұрғандардың саны биылғы жылы осы 2018-мен салыстырғанда қаншалықты өсті, қандай пайызға? Биылғы өткен жылмен салыстырғанда кәсіпкер болып тіркеліп жұмыс жасап жатқандар 11.7% ұлғайып отыр. Өйткені сол біздің мемлекет бағдарламаларының қолдауының арқасында ғой бұның бәрі. 11.7% қол жеткізіп отырмыз қазір. Мадина ханым, жалпы облыстық кәсіпкерлер палатасының бизнес тренері ретінде, енді сіз тәжірибе жүзінде тоже бағамдап жүрсіз әрине. Иә, айтарыңыз? Соңғы уақыттарда енді соңғы 2-3 жылдың көлемі, 4-5 жыл деп айтсақ та болады, мемлекет тарапынан кәсіпкерлікті қолдауға көрініс көрсетіп жатқан қолдау өте керемет. Жеңілдікпен несиелер береді, қайтарымсыз гранттар беріп жатыр. Соның арқасында жылдан жылға халқымыздың, атап айтқанда Қызылорда облысының тұрғындарының кәсіпкерлікті жүзеге асыруға деген белсенділігі өте жоғары. Ол енді өзім тарапынан айтатын болсам, бизнес кеңесші оқу курсына қатысып, сертификатын алып, өздерінің біліктіліктерін арттырып, ары қарай несиеге, грантқа қатысамын деушілердің легі өте үлкен, жылдан жылға өсіп келе жатыр. Бір жағынан бұл өте қуантарлық жағдай. Екінші жағынан мемлекеттің беріп жатқан қолдауын барынша қолдануға, пайдалануға жасалып жатқан қадам өте керемет. Енді жол картасы кешенді бағдарламасы қолға алынып, бүгінгі таңда қандай да бір нәтижелі жұмыстар атқарылып жатыр деген ойдамыз. Осы турасында кеңінен тарқатып айта отырсаңыздар, әрқайсысыңыз? Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының ең тиімді жағы бұл жеңілдетілген несиелер берумен қатар бұл бағдарламаға жұмыс басты болсын, жұмыссыз болсын, зейнеткер болсын, яғни барлығы бірдей толықтай қатыса алады. Тіпті мынау бизнес кеңесші оқу курсы да осы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының 4-ші бағыты, яғни қаржылық емес қолдау бағыты бойынша ұйымдастырылатын арнайы бизнес мектеп оқу құраушысының бір компонент болып табылады. Соның өзінде мысалға барлығы бірдей, мысалы еңбек бағдарламасында бастау бизнес оқу курсына қатысу үшін міндетті түрде жұмыссыздар қатыса алады. Немесе жұмыспен қамту орталығына тіркелгендер солар қатыса алады.
Ал бизнес кенеши оқу курсына мысалға несие алғысы келеді, жұмысы бар. Мемлекеттік қызметші болмаған азаматтардың барлығы мысалға несие алуға мүмкіндіктері бар. Бірақ олар мысалға бір айлық бастау курсына қатыса алмайды. Мемлекеттік бағдарлама бойынша несие алу үшін немесе грантқа қатысу үшін кәсіпкерлік жаңағы негіздері туралы курсты оқу міндетті болып табылады. Сол кезде осы бизнес кеңесші оқу курсы өте тиімді. Яғни бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша келіп екі күндік курстан білімдерін шыңдауға болады. Алмас Құлмұханұлы, енді сіздің айтарыңызды естісек, жалпы осы даму кәсіпкерлікті дамыту қоры енді бірден бір осы саламен, кәсіпкерлік саласымен етене жұмыс жасап келе жатқан орган ретінде бүгінгі таңда қандай нәтижелі істерге ықпал ете алып отыр? Жалпы бізде бизнестің жол картасы бойынша айтатын болсақ, өткен жылдың өзінде 2017-мен салыстырғанда несиелерді жеңілдетілген несиелер субсидия беру бойынша бізде 12% өсім байқалып отыр. Ал екінші тетігі бұл бізде кәсіпкерлерге кепіл беру. Яғни кәсіпкердің жаңағыдай банкке қоятын кепіл заты мүлкісі жетпей жатқан жағдайда ол кісілерге даму қоратынан жаңағыдай кепіл беруге мүмкіншілігі бар. Яғни ол мемлекет тарапынан беріліп отқан қолдау. Бұл бағдарлама аясында қазіргі таңда өткен жылмен салыстырған кезде 18 жылмен салыстырған кезде 72% өсім байқалды. Яғни қазіргі таңда кәсіпкерлер жаңа мемлекеттің беріп отқан кепіліне көп жүгінеді. Бұл жағынан бізде жаңа қуантарлық нәрсенің бірі. Бұл бағдарлама. Екінші бағдарлама бұл еңбекпен қамту бағдарламасы, жаңа еңбек бағдарламасы. Бұл жерде қазіргі таңда бізде бұл бағдарлама аясында стартап жобалар көп. Яғни қазіргі таңда 60 жоба қаржыландырылған болса, оның 48%, яғни 30-ға жуық кәсіпкерлері стартап жобалардың біреулері болып табылады. Біздің студиямызда сондай-ақ Айкенже ханым отыр. Бүгінгі таңда тәжірибесі бар жеке кәсіпкер ретінде. Біз білеміз, бірнеше рет марапат төрінен көрінген жайыңыз бар, иә? Айкенже ханым, сізді тыңдасақ, енді бүгінгі күні осы шағын бизнеске, жалпы жеке кәсіпкер атануға деген көпшіліктің бойында қандай да бір ұмтылыс бар, дегенмен қорқа соқтайтындар әлі де жоқ емес. Сіз енді өз тәжірибеңізбен бөлісе отырып, бұл саладағы алғашқы қадамдарды қалай жасадың, және де қандай кедергілер алдында тап болады, және де соларды еңсерудің жолдары қандай деген сауалға жауабыңыз айтсаңыз. Бизнес саласында уже 6 жыл болды. 2013 жылы жеке кәсіпкер болып тіркелдім. Бизнес жол картасы 2020 бағдарламасымен даму қорымен несие рәсімдедік. Жеке балабақша тамир жүрегі аштық. Содан бері енді несиеміз бір жыл қалды. 14%-бен 7% мемлекет төлесе, 7% өзіміз қалтамыздан төлейміз. 2014 жылы стартап бағдарламасымен несие және де рәсімдеп, тоже 14%-бен рәсімдеп, 7% мемлекет төлесе, 7% өзіміз төлейміз. Стартап бағдарламасымен наубайхана ашылды Зарина. Сонымен 5 жылға рәсімдеп, биыл уже бітіреміз несиесін. Жұмыс жасап жатырмыз наубайхана. Күніне 2 тонна өнім өндіреміз. 10 жұмыс орын жұмысшыларым бар. Смен бойынша жұмыс жасайды. Яғни наубайхана және балабақшаның иесі ретінде бүгінгі таңда өз кәсібіңізді дөңгелентіп отырған жайыңыз бар, иә? Бар. Енді әрине бірден ешнәрсе оңай бола кетпейді. Кез келген кәсіпкер тәй-тәй қадамдарын жасайды, бұл бағыттағы. Сіздер енді қандай бір кедергілерге тап болдыңыздар? Енді несие алу бөлек, әрине оны төлей алмай қаламыз ба деген аздап қорқыныштында болуы заңдылық. Одан бөлек, мысалға қарапайым халық, жасы стартап жобалар деп отырсыз, тағы да басқа, мысалы субсидия дейміз, басқа дейміз, соның баршасының бейхабар кеде, соны бір сенімсіз, ол бір құжаттарды көп талап ететін, кеде бір қайтару мүмкін емес қаражат сияқты басын жаңағы соғуға қорқады көп адам. Енді наубайхана ашқан кезде әрине қиналдық. Өзіміз енді наубайхана ашып болмаған соң біздерге бәрі жаңадан болды. Сол үшін біраз енді 6 ай бойы қиналып, 6 ай бойы минусқа кірдік. Бірақ қазіргі таңда плюспен, доходпен отырмыз. Енді айына 360 мың теңге несие төленіп жатыр. Және де жұмысшыларыма
Айлық қаражатын бөліп отыр. Қаражатын. Яғни бір ғана жыл қалды сіздің сол жаңа несиені қайтаруға бекітілген уақытта, не? Түсінуімізше. Жоқ, 2019-ды бітеді уже. А осы жылы тәмамдайсыздар. Шілде айында. Енді осы кеше ғана жас кәсіпкерлердің форумы болып өткеннен де біз хабардармыз. Қазалыда өтті, және оған жас біздің еліміздің кәсіпкерлері белсенді түрде қатысты. Осы турасында айта отырсаңыздар. Жалпы жас кәсіпкерлерді қаржылық жағынан айтатын болса, қандай қолдау көрсетуге болады? Көбінесе сондай сұрақ туындайды да, жас кәсіпкермін, қандай мүмкіншілік бар? Бұл жайында жалпы біздің жаңа айтып өткен бизнес жол картасы, қазіргі таңда қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы бар, еңбекпен қамту бағдарламасы. Олардың барлығы ешқандай шектеу қойылмаған. Ол жерде бір шектеу бар, жаңағы бастаушы кәсіпкер, яғни оның тіркелу мерзімі 3 жылдан аспау керек. Сол жаңағы статусқа ие болатын болса, онда оған жаңағыдай мемлекет тарапынан берілетін жалпы сомасы 20 миллионнан аспайтын 85%-ға дейін кепіл даму қорынан алуға мүмкіншілігі бар. Сондай жаңалықтар бар. Жалпы жастар жыл аясында болғаннан соң әрине жастардың легі басым болған болар. Нұрлан мырза, алып қосарыңыз қандай? Қазалық кәсіпкерлердің саны, жалпы олардың ынта-ықыласы меніңше жаман емес сияқты. Сіз қалай айтасыз? Иә, өйткені ол жақтың көрсеткіштері жақсы. Атап айтқанда айта отырыңыз, Тархатым. Кешегі форумдарда белсенді жастар қатысты, белсенді жас кәсіпкерлер алдында мемлекет қолдау алды. Осы этаптардың бәріне өткен кәсіпкерлер, жас азаматтар қатысты. Қатысып қана қоймай, артындағы аға, іні қарындастарында осы кәсіпкерлік саласына бет бұруға насихат жұмыстарын жүргізді. Қазір жастарымыз енді көбінесе қорқады ғой. Құжат жинаудан қашады, басқадан қашады. Ешқандай қорықпауды, алға ұмтылуды, мемлекет жеңілдетілген бағдарламаларды пайдаланып, өз кәсіптерін ашуды және мемлекетке өз пайдасын тигізуге сондай үгіт насихаттарын жүргізді. Меніңше жастар қазір белсенді. Түсінікті. Енді осы бүгінгі таңда әрине кәсіпкерлердің саны артып отыр деп қуанғанымызбен, олардың көбіне қай салаға қадам жасауы белсенді? Мысалға, біреулер ауыл шаруашылық саласын жандандырғысы келеді дегендей, біреулер жылыжай жұмысын жолға қойғысы келеді. Енді балабақша, бұл тың сала емес, балабақша ашу деген енді, иә? Одан өзге мынау тың салаларды дамытуға қаншалықты ықыласты біздің кәсіпкерлеріміз? Жалпы, біріншіден айта кететін мәселе, кәсіпкерлік қызмет дегеніміз, бұл негізі ерікті қызметтердің қатарына жатады. Әрине. Яғни ешкімді белгілі бір кәсіпкерлік қызметпен айналысыңыз деп мәжбүрлей алмайды. Оған қоса әркім өзінің идеясымен қатысады. Яғни қолынан не келеді, қандай кәсіпке бейімі бар, қандай кәсіпке дағдысы бар, сол саламен, яғни дағдыланып, сондай бір бизнес идеямен келеді. Кейде болады, бізге келіп, кәсіпкерлерді қолдау орталығы деп жазылып тұр екен. Бізге қандай көмек көрсетесіңдер, қандай кәсіпке айналысайын деп айтып келе жататындар бар. Көбіне біз мынандай кәсіп түрімен айналысыңыз деп біз айта алмаймыз. Бізде бизнестің жүз жобасы деген жинақ бар. Одан кейін жалпы мен тренингке қатысыңыздар деп шақырам. Себебі тренингке қатысқан кезде, кәсіп бизнес кеңесі оқу курсына қатысқан кезде, одан шыққан оқушылар, олар міндетті түрде бір өздеріне ой түйіп шығады. Мен өзімнің жасаған мониторингім бойынша. Тренингке қатыса отырып, өзіне бір қандай шешім шығарады. Қай салаға бет бұрсам екен деген. Енді соның нәтижелері қандай? Қай салада енді бет бұруда көбірек? Мысалға өткен жылы енді 100% демесем де 85%-ы малборды ақылау болатын. Қай аудандағы тренинг өткізбесем де, қаладағы қанша тренинг өткізсем де, солардың басым көпшілігі малборды ақылауға келеді. Ауыл шаруашылығы саласы. Ауыл шаруашылығы. Мал басын асыл тұқымдандыру, мал басын көбейту. Асыл тұқымдандыру, именно борды ақылауымен келетін. Биылғы жылы ода кішкене өзгеріс бар. Көбіне сосын жастардың жобалары, инновациялық жобалары өте көп. Ол қуантарлық жағдай бар әрине. Ол өте қуантарлық жағдай. Көбінесе сервистік қызметтер ма? Қазір мысалға сұранысқа ие, оқу орталығын ашайын деп едім деп келеді. Одан кейін жаңағы кеңес беру қызметтері, бухгалтерлік кеңес беретін орталық ашайын деп едім деп келеді.
сосын қызмет көрсету саласы, сұлулық салондарын ашу. Бұл да өте сұранысқа ие қазір таңда. Аталмыш енді осы сұлулық салоны деп отырсың, қызмет сервисті, қызмет көрсету түрлері. Осы бағыттағы олардың қадамдары қаншалықты бай игі? Өйткені жаңағы көптеп күн санап қарап жатырмыз, айналамызда түрлі оқыту орталықтары, салондар ашылып жатыр, бұның баршасы бірдей. Осы сіздердің көмектеріңізге жиынып, мемлекеттік тұрғыдан қандай да бір қолдауды алып барып өзісін жолға қойып жатыр ма, әлде жеке дарада өзіндік мүмкіндіктермен? Әрине, жеке дара өзіндік мүмкіндіктермен де ашып жатқандар бар. Біздің кәсіпкерлер палатасының көмегіне жүгініп, сол арқылы, яғни мемлекеттің жеңілдетілген несиелерін алып, гранттарға қатысып алып жатқандар да бар. Бұл енді мен мына жағы көп, мына жағы аздау деп айта алмаймын. Түсінікті. Біздің студиямызда сондай-ақ Клара Әлібаева ханым отыр, жеке кәсіпкер, Шиелі ауданының тұрғыны, иә, қателеспесем. Әлібаев шаруа қожалығының мүшесі. Сізді тыңдап көрсек, апай. Біз мынау Шиелі ауданы Тартоғай елді мекенінен келіп отырмын. Сол Тартоғай елді мекенінде Баспағарық өңірінде 10 гектар жерді аршып, кәдімгідей ол кезде совсем жаңағы тоғай дейді ғой, былайша қалай айтсақ, сексеуілдері өсіп тұрған жер қалың. Сондай жерді ашып, сол жерден 10 гектар жерге алма бағын ектік. Оны әрине жаңа сіз айтпақшы, ашып егу оңай болған жоқ. Бастапқыда қалай ашамыз, не істесек екен деген ойлар болды. Біздің негізгі оны ашу ойымыз, біздің атамыздың алма бағы болған. Бастапқыда 18-ші разъезд деген жерде, сол жанында, жаңағы Тартоғайдың жанында. Ол енді бая ертеректе болған. Қазір енді соны жаңғырту мақсатында менің жолдасым сол жерден, сол өте жақын жер ғой, сол жерден осы бір алма бағын ексем деген өзі көптен бері ойлап жүр екен. Сол ойын іске асыру мақсатында біз облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасына барып кеңес алдық. Біз осындай ойымыз бар еді, не істейік деп. Ол кісілер бізге көп көмек берді. Бізге қалай несие алу керек, қалай бастау керек, барлығы айналып келгенде қаржыға тіреледі ғой. Сол қаржы жағынан қалай көмектесеміз, не істеулеріңіз керек, осының барлығынан бізге жақсы көмектесті. Және де бізге бір жағынан өте көп көмегі деген сол Тартоғай ауылының әкімдігі көп көмек берді бізге, адамдар жағынан көмек берді бастапқыда жаңағы бастауымызға. Яғни бұл ата кәсіптеріңіз, яғни қайнатаңыздың сіздің, иә, саябақ, алма өсіру болса, сіз соған батыл қадам жасадыңыздар. Алғашында қорқыныш болды ма? Игеріп кете аламыз ба? Қалай болады? Кәсібіміз оңға? Өйткені ол жер кәдімгі бай қарағанда өте қалың, сексеуілді егіліп тұрған жер, тың жер. Сол жерді кәдімгідей таптаза ғып аршып, ол жерден қандай алманы егіп, ол алманы біз Сарағаштан алып келдік. Мысалы, ол жер біздің жерге өне ма, жаңағы тамырын кеңге жая ма, сондай қылама өте қорқыныш болды әрине. Бізді бірақ бізге сондай бір демеу беріп, жаңағы бізге қолдау жасаған кәсіпкерлер палатасы болды. Өйткені бастапқыда бізге солай ауыл шаруашылық қаржылай қолдау қоры бар ғой, сол жерден бізге көмек берілді. Бірінші 6% несие берді. Бастапқыда соны алып біз көшет алдық, өзі бастапқы бастағанымызда. Сосын біздің өзі егіп атқан алмамыз тамшылатып суару технологиясы бойынша. Оған да әрине қаржы керек. Сосын біздің осы ары қарай ол алманы жартылай карликовый алма дейді ғой, бойы аласа алма енді бұл. Сондай түрі алманың өзі. Оны егіп, оның ертең жеміс берген жағдайда оған тіреуіштер істеуіміз керек. Оның барлығы қаржыға кеп тірелді. Оны біздің мына өзі атамекен кәсіпкерлер палатасының жанында рец дейміз ғой, жаңағы өңірлік инвестициялық орталық қызылорда жауапкершілік серіктестігі. Сол кісілер бізге көмек берді тағы да. Енді апай қараңызшы, сөзіңізді бөлейін. Көп адамдарға айтсаңыз, енді жұмыс жоқ әлден қандай деп бір мұң шығатын адамдарға айтсаңыз, неге кәсіп түрін ашпасқа, неге кәсіпті бастап көрмеске десең, ой, кәсіп бастау үшінде қолыңда қомақты қаражат болу керек қой, алғашқы сумаң болу керек жинаған, менде ондай қайда деп
қараспанды төндіреді. Енді сізді тыңдап отырсам, сіз осы бастаған ісіңізде біреуін 6%-дық жаңағы жүктемемен, тағы біреуін арғандай осындай несие алу арқылы батыл қадам жасадыңыз. Несие алу арқылы, әрине сол несиенің арқасында болды. Енді өзіңіз, өзіңіз құралпа замандастарыңыз, ауылдастарыңыз бар, әлі де болса осы бизнеске жаңағы бет бұра алмай жүрген. Қандай кеңес бересіз енді өзіңіз, әр адам өз өмірінің, мысалы, қарап отырсаңыз, енді, иә, қожайыны дейміз, иә, батылдық болған жерде, батыл шешім де болады, әрі қарай айқын мақсат болады, одан кейін жүйелі жоспар болады. Қорықпау керек, ешқандай қорықпау керек, өйткені біз бизнес кеңесшісі деген оқуды оқыдық, оны оқып шыққан адам жаңа Мәдина ханым айтып кетті ғой, ешқандай әрі қарай уже бір нәрсеге уже алға ұмтылады, оқып шыққан кісі. Сондықтан ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Қазір жақсы қолдап жатыр. Кім? Мемлекет қолдап отыр. Мемлекет қолдап отыр. Сен бір кәсіп ашам десең, уже ары қарай бір кәсіп ашам деп барсаң, ары қарай саған барлық жолын көрсетеді. Қалай қарай не істеуің керек, не қоюың керек. Бизнес жобаңды жүзеге асыруға да бүгінгі таңда оңтайлы мүмкіндіктер. Барлығына өте жақсы көмек берді бізге. Және де осыншама жаңағы несиені алу барысында біз және оны алуын алып, қандай жақсы тірлік істедік қой, жұмсадық қой, енді ол несиені бәрін жұмсадық. Енді оны үкіметке қайтару жолы тағы бар ғой. Әрине. Біз соның бәрін өз мақсатында жұмсап, осы кәсібімізді ары қарай дамытып, жақсы жұмыс жасадық. Және бізді осы жұмысымыздың жақсы істегенімізді көріп, мысалы, бізге үкімет тағы да қаржылай бізге көмек жасады. Ол көмектің түрі субсидия дейді енді. Тамаша, яғни сіздерге сенім артылды. Бізге, иә. Сол субсидияның арқасында, мысалы, несиемізді жаптық. Бұл былай қарағанда көп көмек. Тамаша. Жаңадан кәсіп ашам деген кісілерге жақсы көмек. Қолыңда ешқандай тиын тебен болмаса да, алдыңда мақсат айқын болса, болады, иә. Болады, яғни. Біз енді алғашқыда шамалап-шамалап өз қаражатымыз болғанмен, ол ештеңеге жетпеуші еді, мына үкімет көмектеспегенде. Бізге жақсы көмектесті, соның арқасында шүкір, қазір енді жаман емес. Құдай қаласа, ендігі жылы өнім аламыз ба деп отырмыз. Биылдары шамалы гүлдеп бастап берді. Ендігі жылы Құдай қаласа, алма жейміз деп отырмыз. Алма жейміз және де оны сатамыз дегенде. Иә, шүкір, иә. Соны сатып енді. Тамаша ғой, неге және жемеске Қызылорданың алмаларын? Сол бізге тән. Жергілікті жердің өнімі болсын деген мақсатпен бір жағынан. Иә. Сол Тартоғай елді мекеніне. Жалпы мен осы жағын сұрағым келіп тұрады. Бізде мынау кәсіпкерлер көбіне той салондары, той орталықтарын ашқаннан көрі, шын мәнінде мынау ұл мен қызға да, елге де осындай қара жерге де пайдасы бар. Осындай бір жылыжай, жаңа жұмысын қолға алу, жаңа сіздер секілді бақша дақылдарын егу деген бір бастамаларды жақсы дамытса, жер өзі еңбек еткеннің нәсібін береді ғой. Бұл енді өзі менің жолдасымның өзінің туып өскен жері ғой. Сол жердің, сол жерге еңбек етемін деген мақсаты ғой. Тамаша, туған жерге туын тіккісі келді. Туған жерге, иә. Жаныңызда Нұрғазы Жұмабайұлы отыр, Жұмабекұлы. Жеке кәсіпкер, біздің өңірімізде шұлық өндіру ісімен айналысып, бүгінгі таңда сапалы, бағасы қолжетімді шұлық өнімдерін біздің қызылордалықтарға жеткізіп отырсыздар, иә? Айта отырыңыз. 2017 жылы бизнес карта 2020 бағдарламасымен біз несие алып, несиені қалай аламыз деп ақылдасып, осы кәсіпкерлер палатасына барып ақыл сұрап, ақшаны қалай қайтару керек, қандай жағдайда. Дұрыс қой, енді 2017 жылы осылай шешім шығардыңыз. Неліктен мысалға сіз шұлық өндіруді таңдадыңыз? Шұлық өндіру. Қазақстандық өнім, иә? Шұлық өндіруді таңдаған бауырым Байқоңыр деген інім бар. Сол Алматыға барып келіп, сол мені келіп айтады да, енді осы шұлықты кемейтін адам жоқ. Үлкенге де, кішіге де, жасқа да керек. Үлкенге де, кішіге де, ерлерге де, әйелдерге де. Осыны ашайық деп ақылдасты да. Сонымен осы бизнес картасы 20-20 мен 25 миллион несие алдық біз. Тамаша, 25 миллион. Қандай батыл қадам. Әлде айта түсетін боласыз? Сол 25 миллион. Көремен бар екен, желеде айтасыз қазір. Күте тұрмыз, айып болмаса. Тыңдап көрсек, пікірін алу. Тікелей эфирдес. Алло. Тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз. Саламатсыз ба? Мен жаңағы передачаны көріп отырмын да, несие алғымыз келеді. Толқын ханым, сіз айтып отырсыз, адамдар несие алғысы келеді.
бірақ енді ол оларға бермей не себепті оларда өйткені жалақы қоятын мүлігі жоқ сол себептен бермейді сіз айтып жатырсыз қанша адамдар болса жүр осындай кәсіп ашқысы келеді бірақ бермейді соны осы жерде мамандар жолын айтып түсіндіріп берсе екен рахмет яғни несие алғысы келеді бірақ кепіл мүлкі болмағандықтан несие ала алмай жүрген қала тұрғыны сіз әлі айта түсетін боласыз қандай жауап бересіздер мен былай жауап беремін негізі жаңа мен сөзім басында айтып өткенмін екі бағдарлама жұмыс жасап жатыр бұл бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы және нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған еңбек бағдарламасы екі бағдарлама бойынша да кепілдендіру бар егер кәсіпкердің қоятын мүлкі жетпей жатса жаңағы бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша даму кәсіпкерлікті қолдау қоры кепіл болады бастауыш кәсіпкерлерге 85%-ға дейін әрекет етуші кәсіпкерлерге 50%-ына дейін дәл сол сияқты еңбек бағдарламасында да бар бірақ енді бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша несиелендіруді екінші деңгейдегі банктер жүзеге асырады екінші деңгейдегі банктердің өздерінің ішкі саясаты бар алатын мүлікті ертеңгі күні яғни несиеге қайтара алмай қалған жағдайда олар мүлікті өткізіп өздерінің берген қаражаттарын қайтып алу керек бұл енді екінші деңгейлі банктердің өзіндік саясаты дедіңіз енді даму кәсіпкерлікті қолдау қоры мінекей басшысы отыр ортамызда әлгі қала тұрғынына қандай өз тарапыңыздан кеңес бересіздер енді даму өз мойнына алады ғой яғни алғашқы кепілдеме жоқ даму өз кезегінде кепіл беруші болғаннан кейін біз міндетті түрде бір тәуекелге барамыз сол себепті ол кәсіпкер жаңағыдай айтып отқандай біздің даму қорына келсін я болмаса жаңағы кәсіпкерлер палатасына келсін ол жерден кеңес алу керек та толыққанды бәрін түсіндіріп берсін қандай жоба нақты қай салаға басын өйткені кәсіпкер болу оңай емес оның икемі келе ме келмей ме оны көру керек оның біліктілігі бар болса да оның ертең нарықтық жағдайда болғаннан кейін бәсекелестікке шыдай ала ма сол сұрақтар көп та сол жағынан төлем қабілеттілігі қалай болады екен ол кісінің мысалы несие тарихы қандай болған екен ол жағын қазір жаңағыдай біз жалпылама айтып берсек ертең түсінбеушілік болуы мүмкін да сол себепті жобасы бар болса келіп тиісті кеңес алсын біз бәрін түсіндіріп береміз бұл жағынан ол жаңағыдай өзіңіз білесіз мекенжай кәсіпкерлік палатасы жаңағы 90-42 даму қорының мекенжайы ол жаңағы жоба 12 сол жерге келіп кеңес алуға болады я болмаса колл центрге звондап айтсын мынандай жобам бойынша негізі біз кеңес берер едік мына облыстық кәсіпкерлер палатасында бизнес тренерлі мамандар арнайы отыр көптеген бизнес жобаны жүзеге асыруға қандай кеңес қадамдар бар барлығын менеджерлер айтып береді иә енді сіздің сөзіңізді бөлдік аға шұлық өндіру ісін қолға алдыңыздар қазақстандық өнім және де кез келген адамға қажетті әр күн сайын қажетті иә қандай маталарды қайдан алдыңыздар қалай бастадыңыздар қадамдарын соны айтайын деп жатырмын жылдамдата айтыңыз бізде жаңа 25 миллион алдық дедік қой сонымен 25 миллион алып үш ерлер екі әйелдер бір балалар аппаратын алдырдық сонымен қосып біз енді ақшаны қолымызға берген жоқпыз енді бізге аударды да енді аударғаннан кейін жаңа жіптері келді ол жіптер енді сапасы жау болды енді қытайдан келген жіптер енді қазір жинап тастадық қазір біз енді Өзбекстан мен Қырғызстаннан алдырып жатырмыз сапалы болу үшін жіптерін маталарын иә қазір енді бізге жаңағы шұлықты істеп сату емес бізге сапасы керек болып тұрды сапалы бұйым жасау қызылорда өңіріне сатылғаннан кейін ол шұлықтар андай қытайда мысалы тоқиды да жібере береді ғой ол жіптің сапасына қарамайды ал біз жіптің сапасына қарап отырмыз бағасы қаншалықты айырмашылығы бар сапа енді егер жаңағы базардың жаңағы шұлқы 250-300 теңге делік сіздің шұлықтар қанша тұрады енді жаңағы жаздық шұлықтарды 150 теңгеден сатылып жатыр енді жаңағы оптом алатындар болса жаңағыдай 125-тен беріп жатырмыз бұл жаңағы шұлық өнімдерін қайда шығарып жатырсыздар сатылымға осы қаланда базарларда жаңағы дүкендерде сосын өзі жаңағы мынау кәсіпкерлер палатаның қолдауымен жан жақтан шақыртып жатыр жалпы сұраныс жақсы ғой сұраныс енді мына ярмаркелер болып жатыр соны енді жаңағы мен басшымыз айтқандай бастықпын деп отырма деп
бастықпын деп отыруға болмайды. Неше адамдар жұмыспен қамтамасыз етіп отырсыздар? 5-6 адам. 5-6 адам жаңағы шұлықты тоқумен, тігумен айналысады, иә? Мынау. Аша 25 миллион несие алдыңыздар. Қорыққан жоқсыздар. Қандай батылдық? Енді бүгінгі таңда оны өтеп жатсыздар ма? Мен өзім қорықтым. Жаңа Айгүл Тойжанқызы аға қиналсақ 2-3 жылға қиналамыз. Өзіміз өз рахатын өзіміз көрмесек те, артымыздағы балалар біз енді жанұя мен істеп жатырмыз. Жалпы бүгінгі мемлекетіміздің басты саясаты осы отбасылық бизнесті дамыту болса, соған бірден бір кіріскен әулет ретінде орындарыңыз бөлек. Жақсы? Екі балам бар, жиендерім бар, енді туған туысқандар. Енді мен тоқы туған туысқандар емес, енді үлкейіп, көрініп жатсақ, енді қазір біз бір кезекте жұмыс істеп жатырмыз. Үш мен қойғымыз келіп тұр да. Тамаша. Талаптарыңызға қашанда нұр жауа берсін деген біздің тілек жүректің төрінде. Енді біз қала тұрғындарына да жолдаған болатынбыз сауал. Кәсіпкерлікті қолдау деген бағытқа қандай көзқарастарыңыз, оң ба? Өзіңіз кәсіпкер болғыңыз келе ме деген сауалдарды жолдадық. Пікірін біліп алсақ, бір ауыз. Қазіргі уақытта кәсіпкерлікті қолдау біздің жерімізде үлкен белең алып отыр десек қателеспейміз. Себебі оған дәлел ретінде көптеген жобалардың іске асып жатқандығын айтуға болады. Біздің қаламыздың өзінде Жас Project деген бағдарлама бар. Бұл бағдарламада көбінесе жастар өзінің қалаған жаңағы жеке меншік шаштаразын немесе жаңағы ойын-сауық орталықтарын ашып, халыққа қызмет көрсетеді. Даму деген бағдарлама өте жақсы. Өзіміз қолданамыз сол дамудың программасымен алып, кішкене шағын бизнесімізді ашып отырмыз. Бізде қазір жастарға көбіне стартап жобалар беріліп жатыр, яғни тегін қайтарымсыз гранттар болсын, конкурстардың ақшалай сыйлықтары болсын. Жас Project, стартап секілді көптеген жобалар іске асып жатыр. Әрине кәсіпті ашу үшін де бірінші белгілі көлемде оған ақша салу керек. Сол ақшаны қайтара алмай қалам ба деп қорқады. Содан кәсіп ашпайды көбісі деп ойлаймын. Көптеген таныстарымыздан ойларымен бөлісетін болсақ, ол кісілердің өздеріне көптеген сенімсіздіктер бар, және де оқыту барысында көптеген кедергілер келтіретіні, және де дұрыс түсіндірілмейтіндігі туралы, және де қарапайым халықтың арасында ол жетен насихатталмай жатқандығы туралы да ойлар жалпы айтылады. Міне, жедел сауалнамадағы пікірді тыңдап естіп үлгердік, яғни соңғы айтқан жігіт айтып қалды. Әлі де болса қалың көпшіліктің арасында насихат жұмыстары кемшін. Әлі де болса осы бизнестің ілгері алға қарай оң басатына сенімі аз, қалың көпшіліктің қатары мол. Ол қайдан бізге кәсіпкер атану? Ол бізге бұйырмаған ғой деген бір осындай бір пиғылдан әлі де болса біздің арыла алмай келе жатыр, иә, қазағымыз. Енді біздің студиямызда Зинат Жарқынбаева ханым отыр, Қызылорда қызмет көрсету және сервис колледжінің өндірістік оқыту шебері. Бүгінгі таңда осы бірден бір кәсіпке бейім жастарды тәрбиелеп жүрген оқу орны. Айтарыңыз. Колледжде осы қазір бізде екінші жыл. Тамақтандыру ұйымдастыру мамандығы біздер жаңа бағдарламамен оқытып жатырмыз жастарымызды, модульдік оқыту бойынша. Яғни болашақ аспазшыларды оқыту. Тек қана аспазшы емес айтайын дегеніміз. Кондитерлік оным. Негізі үш біліктілік алады оқушыларымыз. Бірінші аспазшы біліктілігі, кондитер және де даяшы. Енді қуантарлық жағдай қазіргі біздің жастарымыздың көздері ашық, жүректері ояу ғой. Өмірге деген көзқарастары өзгеріп, теледидар бар осылай насихаттану неден бәрі хабарлар көріп жатыр ғой. Сондықтан да қазіргі кезде екінші курс студенттері болғаныменен біздің жастарымыз болашақта осы мамандығым мақтанышым деп, осы алған кәсібім біздің ертең нәсібім деп, олар алға қарай ұмтылуда. Болашаққа үлкен сеніммен, үмітпен қарауда. Неге десеңіз, қазіргі тек қана екінші курс қой, біз тек қана аспазшы мамандығын бітіріп жатырмыз. Даяшы және кондитер деген маман біліктілікті үшінші курс аламыз. Бірақ дегенмен біздің қазіргі оқушыларымыз, осы шәкірттеріміз әлеуметтік желіге қазір жақсы ғой, Инстаграм деген, Фейсбукке өздері жасаған өнімдерін
кондитерлік өнімдерін, кулинарлы өнімдерін салып, халыққа танымал болып жатыр. Халыққа сұраны жасалып жатыр. Қазірден бастап, өзінің қадамдарын жасап жатыр. Бүгінгі мысалы, біздер екінші рет осы бағдарламада отырмыз, көп мағлұмат өздеріне пайдалы мағлұмат алуда. Және де осы бағдарламадан келген кезінде де бізге де көп сұрақтар қойды балаларымыз. Сол бізді өте қуанышқа бөлейді, себебі жастарымыздың болашаққа деген қадамдары батыл, сеніммен қарайды болашаққа. Себебі олар өздерін алған кәсіптерін, мамандықтарын жыл өте сабақта бізде теория және өндірістік масштабтан өтіп жатыр ғой, уже сүйсіне қарауды. Алға басып қоятын, алатын үлгі біздің бітіріп кеткен шәкірттеріміз бар. Солға қарай балалар, жастарымыз өздері де іс бастағысы келеді. Қазір енді несие туралы айтып жатыр, грант туралы айтып жатыр, мен тіптен өзім қуанып отырмын. Ертең жұмысқа барған кезде міндетті түрде өзімнің шәкірттеріме жеткіземін. Енді осында өзіммен келген шәкірттерім бар. Олар да сөйлететін боламыз. Жалпы қарап отырсақ, мінекей кішкентай өсіп келе жатқан өскелең оменен қыз қазіргі таңда ешқандай мемлекеттен, басқармадан қандай да бір қаражат алмай ақ өзінің таза еңбегімен әлеуметтік желілерде насихаттау арқылы өзінің парақшасына оқырмандар жинап кәсіп етіп отыр. Шағын кәсіптің түрі және одан нәсіп тауып отыр, ақша тауып отыр. Бұл да болса инстаграмға салып өзі отбасын қуантуда. Иә, алғашқы қадам. Мынандай жасадық. Бұлай болды дейді, бізде қуанудамыз бірге. Иә, жалпы мынау шыннан де қоғамға қажет мамандықтардың саны осындай жастардың қатарынан артады ғой. Өздеріңізді тыңдап көрсек, өзіңізді таныстырып өтіңіз, шәкіртіңіз келіп отыр екен. Менің есімім Азамат Болат. Мен өзім алдағы жоспарым енді болашақтағы жарты фабрикат. Полуфабрикат өнімдер, иә? Полуфабрикат өнімдерін ашсам деймін, оған тефтели, фрикаделки, пельмени, манты деген сияқты. Сондай ашсам деп едім, бірақ оған мен әзірше жасым жетпей тұр и қаражат та жетпей тұр ше. Қаражат кемшін. Енді мінекей тиісті сала мамандары отыр. Бұл жастар, біз бұған дейін былтырғы жылда мен бұл оқу орнымен жалпы етене қарым қатынастамын, көріп жүремін жасаған дүниелерін, мынау пирожный де, торттық жаңағы кондитерлік өнімдері де қандай жақсы. Тек бұларға аздаған қолдау қажет. Қандай кеңес айтасыздар? Жасы келмей тұр дегенмен мақсаты айқын. Жасыңыз нешеде? 17. Колледж оқытушылары. Алла бұйыртса, бір жылдан кейін толыққанды жаңағы әрекет қабілетті боласыз. Сол кезде несиелендіруге қатысуыңызға болады. Ал қазіргі уақытта егер ондай ниетіңіз болса, ата-анаңыздың атынан жеке кәсіпкерлік ашып, сенімгерлікпен, яғни жүзеге асыра беруіңізге болады. Оған қоса мен соңғы уақыттарда 2-3 тренингіме 14-15-16 жастағы мектеп оқушылары кеп қатысып жүр. Тамаша. Енді бұл бағдарлама 17 жастан бастап сертификат беріледі. Мен ол балдарға сертификат бере алмаймын, бірақ соның өзінде олар тренингке қатысып, өзімізге бір мағлұмат алайықшы деп. Жалпы бізде қазір бизнес кеңесші оқу курсы биылдан бастап онлайн режимге көшірілді. Яғни офлайн режимде де болады, онлайн режимде де өткізіледі. Үйіңізде интернетіңіз болса, компьютеріңіз болса, Атамекен сервис деген портал бар, соған тіркеліп, оқу курсына толыққан өзіңіз дайындалып, бізге тек қана емтихан тапсыруға, тест тапсыруға ғана келеді, сертификат алуға ғана келеді. Бірақ айтайын дегенім, келетін көп жастардың көпшілігі одан да офлайнға жазылайықшы дейді. Онлайннан бетпе-бет. Неге? Себебі офлайн сабақтарға келген кезде, тренинг болып жатқан кезде ол жерге тек қана кәсіпкерлік бастамалары бар азаматтар ғана келмейді. Ол жерге кәсіпкерлікпен енді бастап айналысып жатқан азаматтар да келеді. Соларды көріп отыр. Ол жерде пікір алмасу болады. Ол жерде өзінің тәжірибесімен бөлісу болады. Түрлі жаңағы практикалық тапсырмалар болады. Яғни қолмен жасап, көзбен көріп, үйреніп, солай жаңағы біраз нәрсе. Қанша сол енді бизнес бастау тренингтік мынау жобасы қанша уақыт қамтиды? Енді мысалға бұлар ертең сабақтар тәмамдалады ғой, сол жобаларға тренингке қатысса 2 күн қана, иә? 2 күн. 2 күн жүреді және сертификат береді. Сосын тағы бір нәрсе сұрайын дедім. Мен осы 2018 жылы аяқ жағында біз өзіміз 10 ақ бала болып Қазфокс деген ұйым ашқанбыз, жастарды қолдау. Қазіргі жастар рэп дегенге қызығады ғой, соларға студия ашып, соларға келіп тегін жаздыртып ше, сондайды қолдап едік. И қазіргі мода болып отыр ғой, Адидас, Рибок, Найк деген сияқты киімдер,
сондайды өзіміз біз киім тіктіріп шығарсақ деп едік қой. Өзіміздің стилі ше, жаңа бағытта ше. Жастар заманауи стилінде. Сондай Касфокстен имашып едік, бірақ біз оған студия алдық. Студия алғанменен толыққанды студия жабдықталған жоқ та. Оған да көмектесе аласыздар ма сіздер? Енді біріншіден жаңа айтып өткендей, ата-аналарыңыздың атынан ИП ашып, сол арқылы грантқа қатыссаңыздар болады. Сіздердің айтып отырған жобаларыңыз как раз инновационныйға келеді, жаңалық грантқа. Инновационный грант деген бар, 3 миллион теңгеге дейін, бірақ ол енді 18 жастан бастап беріледі. Сол үшін ата-анасының атынан ашу керек. Инновационный гранттың негізгі мәні сіздің ұсынатын жобаңыз жаңашыл болу керек. Яғни Америкаш велосипед ойлап тапты деп айтқан жоқ. Өңірде қандай кәсіп жоқ, сіз тұратын елді мекенде қандай кәсіп жоқ, сол кәсіпті ашамын деп қатысуыңыз. Жаңағы жобасы келеді деп отырсыз. Жаңағы жобаңыз келеді. Сосын тағы бір нәрсе бар. Мен осы ойлайтын, егер сіздерге мысалы айтсам, мен жас бала ғой әлі деп итеріп сап, мен идеямды алып қоямын деп ойлайтынмын ше. Солай ойлайтын. Сонда сенімсіздік болды. Иә, сондай сенімсіздік болды менде ше. А мен қазір 17-тем, маған да қазір шыны керек уже 2 жыл болды ғой ойлап жүргеніме бір идеяны ше. Ойлап табу керек та, мен болмасам да біреу ойлап табу керек ше. Бір велосипед бар ғой велик, соны егер алға бассаң артқа айдайды, оңға тартсаң солға тартатын великті бар ғой, сондай шығарсаңыз кәсіпте. Егер онымен жарыс ұйымдастырсаңыз да өзіңіз удобно ыңғайлы болып келеді да, и ұтасыз да. Яғни түсіндік, сіздің бойыңызда бірнеше идеялар бұрқанып жатыр. Яғни бұл бала жаңағы полуфабрикат өнімдері ғана шығарғысы келмейді, және де заманауи стильдегі киім үлгісін жасағысы келеді, мына велосипедтің қолданысқа икемді түрін ойлап тапқысы келеді. Бұндай жастарды неге қолдамасқа? Яғни маргинал жастар емес, осындай жастардан болашақта бірдеңе шығады ғой. Яғни біз сізге кеңес береміз. Осы бұл жерде жалпы атамекен палатасына барып, сіз өзіңізге қажетті толық ақпаратты ала аласыз. Мен жалпы айта кетейін деген, көбінесе сұрақ туындайтын қаржылық, қай жерге қаржы табам деген сұрақта. Мен өзіме жаңағыдай бір 3 сатыға бөліп қойдым да, түсінікті болу үшін. Біріншісі, кез келген кәсіпкер бастаймын десе, грант алуға мүмкіншілігі бар. Яғни жаңағы бизнестің жол картасы бар, нәтижелі жұмыспен қамту еңбек бағдарламасы бар. Одан өсіп кәсіпкер өсе келе жатса, бізде жаңағыдай Қызылорда өңірлік инвестициялық орталығы бар. Олар жаңағыдай кәсіпкерлердің жобаларын қараған кезде, мысалы екінші деңгейлік банктермен салыстыруға болмайды. Олардың жаңағыдай мен айтып тұрған кепіл затына, саясаты, тағы да басқалар мүлдем басқаша. Өзгеше. Өйткені олар жеңілдік көзқараспен қарайды да, өйткені ол кәсіпкерді жаңағыдай өзіміз өсірмесек, ол одан ары жүріп кетпейді дегендей мақсатпен істелген нәрсе. Осындай қолдаулар қажет ақ. Иә, сол жаңағыдай екінші саты. Одан өткеннен кейін кәсіпкер одан өсіп жатса, онда екінші деңгейлі банкке баруға болады. Ол жерде уже кәсіпкер тыңғылықты аяғына тұрған адам. Жаңағыдай тепе-тең отырып сөйлесуге болады. Үшінші сатысына көтеріледі ол кезде, иә? Яғни үш кезеңнен тұрады деп айтуға болады. Кез келген бүгінгі таңда біздің Қызылорданың кез келген жасы, кез келген адамы жаңа бизнес бастау жобаларына, ол жасы оған шектеу қойылмайды, жаңа 17-тен 18 жоғары болса, иә? Қатыса алады, және де өз мүмкіндіктерін ары қарай сынап көру жолға қойылған. Және де тағы шәкірттеріңіз келіп отырған секілді микрофонды қолыңызға алыңыз. Саламатсыздар ма? Менің есімім Жекенова Джилия. Мен Қызылорда қызмет көрсету және сервис колледжінің кондитер мамандығының болашақ иегерімін. Мен осы мамандығымды дамыту және де жақсарту саласында интернет және де инстаграм желілері арқылы өз жасаған тәттілеріміздің, торттарымыздың және пирогтарымыздың суреттерін жүктей отырып жарнамалаймыз. Және де сол жарнамалау арқылы біз өзіміз пайда табамыз. Біз бұнымен шектеле қоймай, дүкендерге өзіміз тауарларымызды ұсынамыз. Және де біз бұнымен шектелгіміз келмейді. Жаңағыда айтып өткендей, кондитерлік дүкендерімізді өзіміздің ашқымыз келеді. Тамаша ғой, иә. Шағын кондитерлік дүкен ашылса. Қандай қолдаулар болады? Қазір әлеуметтік медиа маркетинг, SMM маркетинг дейді ғой, әлеуметтік желілер арқылы, Instagram желісі арқылы тауарларды жарнамалау өте тиімді, өте қолайлы. Ол сізден көп ақшаны талап етпейді. Бірақ бір мезетте сіз көпшілікке өзіңіздің тауарыңызды таныта аласыз. Дегенмен де оның да өзінің тәртібі бар. Оны да пайдалана білу керек.
ол ішінде мен бізге сабаққа тренингтерге қатысыңыздар деп шақырам. Осы тренингтер мысаға болар, ертен бір 10 шақты күннен кейін сабақтарын тәмамдайсыңдар, иә? Қандай уақыттары шектеулі ма? Қандай уақыттар арасында жүріп тұрады осы бизнес тренингтердің? Егер жаңа атамекен сервис, бізде кәсіпкерлік палатасының екі порталы бар. Осы кәсіпкерлерді қолдауға бағытталған, арналған, сол кәсіпкерлердің мұң мұқтаждарын бақылап мониторинг жасап отыру үшін сол кәсіпкерлерге бізде палатада көрсетілетін 70-тен астам қызмет түрлері бар. Солар тиімді болу үшін, қолайлы болу үшін құрылған екі портал бар. Сервис атамекен.кз деп аталады, екіншісі академия.кз деп аталады. Осы порталдарға тіркелсеңіздер оқуға, сіздерге бірден сол жерде көрініп тұрады, қай кезде оқу бар екенін. Бірақ егер сіздердің тараптарыңыздан келіп бізге тренинг өткізіп беріңіздер деген өтініштеріңіз болып жатса, мен әрине одан қашпайым. Мен жастарды қолдауға әр уақытта дайынмын. Себебі біздің болашағымыз жастар. Олардың, мен өзім 14 жыл бойы Қорқыт Ата-тында Қызылорда мемлекеттік университетінде жұмыс жасағанмын, студенттермен жұмыс жасадым. Жастармен жұмыс жасау өте қызық мен үшін. Жаңағы менің стихиям дейді ғой. Сондықтан егер сіздердің тараптарыңызда сонда қызығушылық болып жатса, мен сіздерге барып екі күн тренинг өткізіп беруге дайынмын. Тегін, ақысыз түрде. Бізде көрсетілетін қызметтер барлығы тегін. Сол отырыш онда осы біздің күллі көрерменнің алдында жасалды деп ойлаңыз. Яғни құлағыңызға алтын сырға. Осындай жастарды көздері жанып тұрған неге қолдамасқа? Өйткені шын мәнінде бұлар ертеңгі болашақ, жалпы кәсіпкерлік саласының болсын, кез келген саланың болашағы, мінекей осы студияда отырған осындай қара көздердің асқақ армандарынан бастау алса керек. Тағы да айта отырыңыз әрқайсыларыңыз өз мүмкіндіктеріңізді. Енді кәсібін ашқысы келетін бұл жастардың қадамдары әлеуметтік желі арқылы бүгінгі таңда тәй-тәй қадамдарын жасап жүр. Шаштараз ашқысы келетіндер бар, бірақ та бәсекелестікке шыдай алмаймын ғой деп қорқа соқтайды. Менің білетін көптеген таныстарым бар. Өзіңнің көптеген клиенттік жүйе қалыптасу керек. Бүгінгі таңда не көп, түрлі сұлық салондары көп. Менің ісім оңға баспай қалса банкрот боламын ғой деген пікірлермен шешіле алмай жүр. Қандай кеңестер айтасыздар? Негізі кәсіпкерлік қызмет деген сол тұрған бойымен тәуекел. Риск дейміз орысша айтқанда. Тәуекел. Тәуекелден қорыққан адам, рисктен қорыққан адам ол еш уақытта да алға баспайды. Оның көкейінде үнемі үрей тұрады. Ертең мен жаңағы еккен егінім табиғи апат болып жойылып кетсе не істеймін? Салған қаражатым қайтпай қалса не істеймін? Дүкен ашып жатса мына жерде де дүкен бар, мына жерде де дүкен бар. Мен затымды кім алады? Мен затым өтпей қалса не істеймін деген сияқты, одан үнемі үрей тұрады. Ол алдымен өзін жеңу керек. Егер шын мәнінде Абрахам Маслоу деген маркетолог кісі айтқан, ешқандай әрекет қажеттілік туындамайынша жүзеге асырылмайды деп. Тек ой күйінде қалады, иә? Нақты қажеттілік туындап тұрса, ол ешнәрсеге қарамайды, алға баса береді. Менде бір кісі болды, бір жарым жыл бойы кредит аламын деп, өзі төрт баланың анасы, жұбайы қайтыс болған екен. Бір жарым жыл бойы кредит аламын деп, ешқандай жаңағы кедергіге қарамай, қанша есік болса да сол есіктердің бәріне кіріп шығып, өткенде келіп, мен ақыры алдым несиемді, сондағы алған 1,5 миллион теңге. Сол 1,5 миллион теңгеге ол қанша уақыт бойы жүгірді. Бірақ ол кісіге қажеттілік туындады. Ол кісі өзінің табандылығын танытты. Қайтсем де осы кедергілерден өтем, кәсібімді бастайым. Мен қайтсем де осы кәсіпкер атанамын деген оймен өмір сүрді. Сондықтан кәсіпкер болу үшін ол негізгі қасиет табандылық. Табанды болу керек. Тәуекелден қорықпау керек. Жаңа айтып жатырмыз ғой, 25 миллион теңге деген қанша қаражат ол? Иә. Адам деген идеясы болғаннан кейін сол идеяны алған. 1 миллион, 2 миллионның өзін алуға қорқатын адамдар бар. 25 миллион мен жаңа айттым, шын мәнінде өте батыл әрекет, иә? Енді бүгінгі күні өзін өзі ақтап отыр ғой сол жобаларыңыз. Айтып кеттім ғой. Әлі ақтай қойған жоқ. Өтеп жатсыздар, қарыз төлеп жатсыздар. Өтеп жатырмыз. Енді ол Айгүл Тойжанқызы айтты дедім ғой. Біз рахатын көрмесек те, жас балдарымыз, немерелеріміз рахатын көреді деп айтып жатырмыз. Болашақта Қызылорданың шұлық зауытына айналмастарыңызға кім кепіл, иә? Қазір кішкентай. Айтып отқандай, жаңағы байқауым інім дедім ғой, сол айтқандай Қытайдың шұлығын кигенше, иә, өз отандық өнім. Неден
қалай шығып атқанын көріп, мысалы, жағымда кісілер айтып отыр ғой мына колледждерден, нелерден кеше тағы звондап атыр, келіп көруімізге бола ма деп. Қалай жасалатынын, иә? Көрсін, қандай қалай істелінетіндерін. Мысалы, қазір мен шығарған кезде өзім жарнамалаймын ғой, Қызылорданың нәскиі деп. Мен өзімде де жаңағы телефонымда тек Қызылорданың шылғын киіңдер деп жазғанмын да. Бірақ көбісі не Қызылордадан да шыға ма дейді да. Таңғалады, сенбейтіндер бар, иә? Егер сенбесе, келіп көруіне болады. Қай жаққа барып көрейік? Жастар 94. Мына Абайдың жолында Жастар 94 деген. Бізде кейбір кәсіпкерлер бар. Иә. Өзінің кәсібін көрсеткісі келмейді, көрсет дейді. А бұл кісі идеямды ұрлап алады дейді. Мен жасап отқан кәсібіме маған бәсекелес болады дейді. Осындай ағаларымыз көп болсын. Жастарға әйтеуір көрсетіп, я жол көрсетіп, жол көрсетіп, қолдау көрсетіп, сіздер де осындай ашыңыздар деп батыл әрекетке шақырып отырған. Осындай байырқалы бастамалы ағаларымыз көп болсын дейміз. Әрине енді осы жыл жастар жылы деп атырмыз ғой. Жастарды қолдауымыз керек. Жастар өнімнің қалай шығатынын көру керек та. Қалай шығатынын көру керек, қалай не қылатынын көру керек. Біз енді асарымыз жасап қалдық қой. Жастар болашақ жастарда ғой. Шын мәнінде жаңағы сапасы күмәнді Қытайдың қалай жасалғаны белгісіз бояуға толы шұлықтарын, киімдерін кигенше осы өзімізде өндірілген отандық үлгідегі киімдерге жаңа шұлықтан басталса, әрі қарай ол көйлекке ұласса тіптен ғажап. Әрине сіз секілді азаматтар көбейсе нұр үстіне нұр болатын еді. Бұл енді тікелей эфирдің еншісіндегі уақытта біз мұның бәрін талқылап тастамасымыз анық. Дегенмен көріп отырған көрермен болса, көзі қарақты қандай да бір ой түйді деген ойдамыз. Мақсат болмай әрекет болмайды, арман болмай ұмтылыс болмайды. Ендеше елімізде осы кәсіпті игеретін шын мәнінде батыл бастамашыл жастардың, жалпы халықтың қатары артсын деген тілекпен бүгінгі хабарды тәмамдаймыз. Студия төрінен табылғандарыңызға алғыс білдіреміз. Бұл өмірдің өзі көрермен. Сәрсенбінің сәтінде сағат 19:00-да тікелей эфирде жүздескенше. Сау саламатта болыңыздар.